сейретіңіз. Бахчисарайда 7 қырым татары тұтылды. Он сидит якобы в Фейсбуке и ведет запрещенную организацию Хизбут Тахрир. Актуалынындағы вазиет кергінлеше. Түркия анайаса референдумына азырлық көре. Түнгінің анайасамыздың даға гүзел, даға яшылы бір айт олмасы үшін. Ақшам шарафыңыз қайырлы олсын. Эфирде заман. Бүгін апрелінің 13-і ве Қырым ұжғалінің 1141-ші күні студияда Мавиле Мұхтарова чалышам. Сабадан Бахчисарайда Қырым татарларының евлерінде тінтулер кечірілді. Оқу құрылғылар техниканы алып кеттілер. Семейдешілеріне қол тұтмаға келгенлер тұтылды. Тәфсілатлыжа левхамызда сейір ете білесіңіз. Левхамыз азырлана. Ақтемші госдавасының шаты мәжіліс рейсінің муавины Ильми Умеров олды. Ижғалчы мәхкеменің 104-ші отырышы мәжіліс рейсінің муавины Чигос инсанларыны тынчландырмаға істегенін көстере. Прокуратура ісе о топлашып тұрған инсанларыны чұрландырмаға тұрышты деп исрар еті. Ижғалчы акимиет Чигосны 2014-сі февральның 26-сында Қырым Юхары Шурасының бинасы оғынде қалабалықларының тешкілетмесінде қабатлай. Сам Умеров и митингующий однозначно интерпретировали... Умеров ве митинг штракчилеры, Чигос ведегер инсанларының ишаретлері тынчландырмақ, тоқтатмақ үчін япылғанын айттылар. Ильми Умеров чатышма, газ қолланылмасы ве башқа әрекетлер япылғанына көрмеген. Ильми Умеров митинг штракчилерінің зорбалық япмақ үчін янында бірде-бір шекетіргеніні көзе етмеді. Митинг екінленген соң, ода ойырны теркетті. Қырым прокуратурасы Украина қанунларына бозып, Қырымны қанунсы салда зерет еткенлер месулетке чекілежегіні қатырлатам. Бұны прокуратура Қырымның Русия мемуреті апрелейінда Ялтада кечерген Қырым иқтисадият форумы себебінден білдірдам. Түшқы ішлер назірлігі четел сесетчілерінің Қырым зеретлері ресми сайылмағанын айында хабер еткенеді. Ал азырда Ярымадада Милли Индилюс Ассамблеясыны темсілеткен Испания сесетчілері ве иш адамлары иеті болынмақта. Згідно зі статтею 10 закону України про забезпечення прав та свобод громадян України та правового режиму ішгалітілген топрахлардағы ұқуқы режимге көре четел ватандашлары Украина миграцион қызметіне мұраджат етіп, мақсус ізін алмақ керек. Олар мемури сыңырының ялыңыз мақсус айрылған ноқталардан кечіш япа білелер. Бұ себептен Қырым Мұхтар Жүмхүриетінің прокуратурасы тышқы ішлер нәзірлігіне мектуп йолап, Украина қануларының бозылмасы аққында тенбелімеге прокуратура Автономной Республики Крым було надіслано лист. Юқары Рада импичмент үшін тақығат комиссиясыны құрмақны талап әте. Самопомеч бәткевшчіні фракциялары, Свобода группасы, Демократичный альянс, Демократичный контроль ве воля ферқалары парламент ве президентның спикерінің бір сыра қанун лейхасыны майы сайында рейберуге қоймасы үшін істесіні қошмаға чығыралар. Бұндан ғайры халқы депутатлары Радада қабаржылыққа қаршы күреш, сәси ве девлет вазифелерінде болынған шақысларының менфаатларынен бағлы қанунларының деңішмелері ве референдум аққында яңы қанун лейхасыны бақмаға теклеф еттілер. Вымағаймы від ғолавы Верховной Рады Украины. Украина Юқары Радасының рейсі Украина президенті ве чоқлыққа кірген фракциялардан ваделеріні еріне кетіріп, Юқары Радада Украина халқы депутатларының ачық жедвелер бойынша мутенасип сайлав системасы қанун лейхасыны бақмаға талап етеміз. Сөз 1068, 1068-1, 1068-2 қанунлар аққында кете. Президентінің импичменті себебінден вазифеден бошатылмасы үшін тақиқат комиссиясының құрылмасы номерасы 2278 муваққат тақиқат комиссиясы аққындағы қанун лейхасыны бәскевшені сәси ферқасы теклиф етті. Украина анайасасының 1776 номералы деңішмелері халық депутатлары ве қадыларының тоқынмасызлығының ләғу етілмесіні талап етеміз. Ату алынында террористлер Кене мина атыжыларына қолана. Украина селялы құветлерінің бір аскері үйляк олып, екі кіші яраланған. Кечкен күн Русия ішғалчы ордысы Украин имаеджілеріне 61 кере атеш ашты.
Атешлі чатышманың ең сыжақ ноқтасы Приморский тарафы олып қала. Душман Вудяны көйі еніндікі мескен ноқтасына 120-82 мм калибрлі минатыджы, пиеде әскерлерінің ұрыш машинасы, фарқлы системалы гранат атыджы ве бұйық калибрлі пулеметлардан атеш ачта. Загалом за останні декілька днів ситуація де знову сонка конлера вазіет кергенлеше барыша кыляны тілседе мунтазам суретте бузула эрсеферінде да гырсила кулланыла да сык бүгін саба пек фаал башлады мина атыжыдан атеш ачылды. Русия Донбасстан ордусыны чекмесе, Америка Бірлешкен Девлетлері или мұнасебетлері эйліш емес. Бұны Америка Девлет кетибі Рекс Тиллерсон, Русия тышқы ішлер назиры Сергей Лавров ве президент Владимир Путин или көрушкен соң айтты. Путин Тиллерсон или көрушіп, мемлекетлер арасында итибар севесі кергінлешті деп білдірді. Минск аңлашмаларына айтсақ, оларның мұйым олғанына музыкере еттік. Русия зорбалықны тоқтатып, веселялы сепаратист көветлеріні четлештірмек үшін тедбір алып, аңлашмаларының еріне кетірілмесінде илерілей білі. О вақты ТБСЕ көзетіжілері осы шыны япып олырыда. Мұнда бақ, көзлеріні не үшін сақлайсын. Бірлешке мелетлерде Русияның дайми векелінің муавені Владимир Сафранков, Сурия президенті Башар Асадқа қол тұтып қабатларына серт бір жевап берді. Сафранков бірлешке мелетлерде Бұйық Британия векелі Мэтью Райрфтқа сен деп хитап етті. Русиялілер ғарп мемлекетлеріні Русия ве Америка бірлешкен девлетлері арасында душманлық доғырмасында қабатладылар. А все дело в том, мәселе шында ки, бірлешкен мелетлерде бұны енді білелер. Қорқтыңыз, юқламайсыңыз. Бірлешкен девлетлер әле іш бірлігі япачамыз. Что мы будем сотрудничать с Соединенными Штатами? Посмотри на меня. Мұнда бақ, көзлеріңі сақлама, көзлеріңі не үшін сақлайсын. Бұ себептен сен бүгін сәсесіна саққында бір сөз айтмадың. Селялы тақымларының менфаатларына хызмет етесіңіз. Оларының чоқысы есе христианларыны кесіп өлдіре. Тал базары күнінде ортодокс келселерінде теракт япалар. Түркенің идари шекілі парламенттен президентке кечіжек. Майырдоан да зияде имкен сайбы олажақ ма? Түркеде баш назир вазифесіні ләғу етіп, халқ векелерінің сайысыны арттыражақлар ма? Базар күніне кечірілмесі планлаштырылған анаяса референдума бұ суалерінің жевабына берекектір. Сәси деңішмелер арфесінде Истанбул насыл яшай бұны мұхбіріміз Эмине Халил білмеге тұрышты. Истанбулның Фатих районы. Түркиенің конституция референдумына үш күн қалды. Шәрінің әр ері агитация язулары үлі толы. Оларының чоқсы парламент йонетімінден Джумхур Рейс йонетіміне әвет, яғни әй агитациялары. Түркиенің базы ватандашлары 16 апрель күні қайсы сөз үшін рей берекеклеріні әнді білелер. Әвет деп сайлайжақ олғанлар Джумхур Рейслік системасының Түркиені даға да күчілі япачағына инаналар. Çünkü'nün anayasamızın daha güzel, daha yaşanabilir hayat olması için. Türkiye Allah'a şükür bu zamana kadar hiçbir şey olmadı. Yani bundan sonra da hiçbir şey olmaz yani. O yüzden evet diyoruz. Tabii ki evet. Başımızda duran Cumhurbaşkanımızın hani bu kararı doğru olarak nitelendirdiğini biliriz. O yüzden de evet diyoruz. Neden evet? Recep Tayyip Erdoğan için. Başka bir şey yok. Bu adam için her şey evet. İstanbul'da al-hazırda mevcut olgan parlament yönetiminin taraftarları da çoklar. Olarının fikrine göre, eğer Recep Tayyip Erdoğan hem Cumhur Reis olup hem de hükümet reisliğini yapsa, Türkiye'de diktatura rejimi başlanacak. Hayır. Neden hayır? Ülkemizi biz tek bir işe niye teslim edek? Parlamento var. Bak parlamento, biz sevdiğimiz 550 milletvekilini parlamentoya güne halkı temsil ediyor. Peki bir kişi nasıl tüm Türkiye'yi temsil edecek? Tabii ki hayır. Binlerce kere hayır. Tek adama hayır. Binler kere hayır. Neden hayır? Neden hayır? Çünkü tek adam. Diktatörlüktür yani bu. Hayır. Neden? Neden hayır? Çünkü başbakanımızın şu anda yaptığı hiçbir şeyi ekstra bulmuyorum. Ve ekstra bulmadığı, ekstra olmayan hiçbir şey için onu takdir etmiyorum. İstanbul sakinleri arasında referandumga lakayt kalacaklar da var. Ben ne evet derim ne hayır derim.
Ben çekirdek soğutayım ancak Allah için derim. Ben çekirdekçe uyumu vereceğim. Bitti. Referendumun ilk neticeleri 16 aprel gece saatlerinde belli olacak. Eğer vatandaşlarının ekseriyeti Cumhur Reislik yönetimini saylasalar, Türkiye başnazir ünvanından vazgeçecek. Tayyip Erdoğan ise 10 yıldan beri tırışkan maksadına yetecek. Geçken yılının yazında hükümet devrimi teşebbüsünden sonra ise onun maksadı ciddi destek gördü. Emine Halil, Vladimir Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Шындылык бу бузым соңка хабарымыз да эфирне бүгүн яйына девам этеме взусы биометрик паспортлардын алынмасыдыр. Студия мусафыры документ девлет мусисясынын матбуат кетиби Владимир Полищук олажа хатыр эле олуңуз. Курушмек узрем.